Осы күзде еліміздің қарулы күштер қатарына солтүстік Қазақстан облысынан 700 ұлан қосылмақ. Петропавл қаласында әскерге шақырылғандардың кезекті легін шығарып салу рәсім өтті. Сайдың тасында іріктелген жас жігіттермен қоштасуға олардың ата-аналары мен жақындары жиналды. Әскери киім киіп сапқа тізілген 45 бала отан алдындағы борыштарын Жамбыл облысының Отар ауылындағы әскери бөлімде өтемек. Салтанатты шара барысында шағын концерт пен әскери іс-қимыл көрсетілімдері ұйымдастырылды. Ындалары жақсы. Қазір кезде білет Қазақстан қарулы күштерінің қандай қызметтің жақсы екенін. Сондықтан балдар өздерін таларымен, осы балды кетіп атқан балдарының ішінде әскер қатарына болашақты арғарай жалғастырып, кезімшарта қалатын балдар да бар.